Free Fire. Мен әдеттегідей біртүрлі досыммен сөйлесіп отырмын. Неге ол біртүрлі? Себебі дос болғанымызға 3 жыл болды, ал ол болса менің атымды әлі жаттай алмай жүр. Ол маған «Free Fire ойнайсың ба?» деді. Туй, ё-моё, ол тағы да дәрісін ішуге ұмытып кеткен ба? Ондай ойын жоқ қой деп, мен оны заблокировать етіп тастадым. Ол 12 минут 16 секунд өткен соң, мен оны разблокировать еттім. Олсыз ішім пысты. Ол маған «Неге заблокировать етесің?» деп ұрса бастады. «Мектепке келгеннен кейін айырамын», – деді. Бірақ мен мектепке барғым келмеді. Өйткені келесі күні мен келе алмай қаламын деп ойладым. Жарайды деп, Free Fire'ға обзорлар көре бастадым. Маған ұнады. Мен оны скачать еттім. Өмірде досымнан ала алмай жүрген өшті осы ойынның арқасында алып алдым. Ей, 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 естілмей жатыр. Ей, Brawl Stars ойнайсың ба? Пошел вон, таким мыяшуды. Ей, досым, я сен осы видеоның жалғасын қаласаң, каналға тіркеліп, лайк бас. Бұл видеоның жалғасын дайындап қойдық, жай ғана сала салу қалды. Сендер лайктарыңды бассаңдар, мен тез тез саламын. Исамен бірге, go.